Қос перзентін мүгедек еткен отбасы. Әсерлі әңгіме. Балжан мен Серік қарапайым ауыл тұрғындары. Екеуінің де жоғары білімдері жоқ, ешбір мекемеде жұмыс істемейді. Есігінің алдында шағын жерде егіншілікпен айналысып, сонымен күн көреді. Бір сауын сиыры бар. Ел қатары ет пен сол сиырдың айран сүтімен әйтеуір бір тамақ жасап, асқазандарын алдап күн кешіп келеді. Тұңғышы Ерқанаттың болғанына екеуі де қуанады. Әкесінің қамқоршысы өзге балалар секілді ойнап күліп, көше кезіп кетпейді. Күнмен жарыса оянып, бақшаға кіріп шөбін шауып, егіннің бәрін өзі қарайды. Кішкентайы Сабина аздап еркелеу. Әке шешесіне өте көп талап қояды. Маған ананы алып бер, мынаны алып бер, мұны жегім келмейді, ананы жегім келмейді деген секілді өмірі ештеңеге көңілі толмайды. Анасын әбден мезі еткен. Бар тірлікті Ерқанат істеп жүрген соң үнемі ұлына көңіл бөліп, қызын бір шетке ысырып қоя береді. Балжан негізінде ісі өнбейтін мылжыңдау әйел. Тынбай еңбектеніп келе жатқандықтан ба, шаршау, қимыл қозғалысы баяу, асықпайтын жанның бірі. Өзгелер секілді егістікке кісі жалдап ақысын төлеп жатқан жоқ. Бар түскен табысын өздеріне қалса да, ақшаның берекесі жоқ. Келген табыстың қайда кетіп жатқанын есептейтін жанның өзі жоқ. Сарандығына соншама қызының ойнайтын бір ғана қуыршағы бар. Сабинаның бар жұбанышы, алданышы сол қуыршақ. Есік алдында таңнан қара кешке дейін жалғыз өзі сол қуыршағын ермек етеді. Мұндасы, сырласы да сол қуыршақ. Сол қуыршақта жоқшылықты сезгендей оңайлыққа бұзыла қоймайды. Бұл қуыршақтың Сабина үшін орны бөлек. Кейде ашуланып біреуге өкпелесе қуыршағын ұрсып лақтырып жібереді. Талай рет лақтырса да байғұс қуыршақ бүлінген емес. Әдеттегідей ашуланып қуыршағын сыртқа лақтырып, қарны ашып үйге кірді. Түскі астың уақыты асса да, анасы әлі тамақ дайындай қоймайды. Тоңазытқышты ашып, жүрек жалғар бірдеңе іздей бастады. Бір күн бұрынғы өзінің сүйіп жейтін осы мантыны көріп, анасына жылытып беруді өтінді. Бұл тамақты олар тек мереке немесе туылған күндері ғана жейтін. Бір күні бұрын Ерқанаттың туылған күні болып, соған пісірген болатын. Қызым, ол тамақ ашып кеткен, жеуге болмайды. Бар, тағы біраз ойнайды. Қарным ашып тұр, өтінем маған беріңізші. Қызым, болмайды деймін. Бар, кәне ойна, ашуыма тиме. Сабина көзі жасқа толып қуыршағымен ойнау үшін сыртқа шықты. Өзінің лақтырып кеткен сүйікті де жалғыз қуыршағын есік алдына байлаулы тұрған итті шайнап, шыртып тастапты. Қуыршағын көтеріп анасына жүгіріп жылап келді. Анашым, ана ит менің қуыршағымды тістеп шыртып тастапты. Қаранышшы мынаны, өтініш, оны тігіп жөндеп беріңізші. Қызым, әрі кетші, басымды қатырмай. Оны тігіп отыратын уақытым жоқ. Анашым, мен енді немен ойнаймын? Онда жанасын сатып беріңіз. Ақшам болса алып берер едім. Онсыз да ішерге асымызды әрен тауып жүрген жоқпыз ба? Бар кет, әрі миымды ашытпай. Анашым, өтінем, қуыршағымды жөндеп беріңізші. Өтінемін. Сен қыз осы неге сөз ұқпайсың? Кетші, кет деген сон. Онда мантыны жылытып беріңіз, қарным ашты. Ол мантыны ашып кеткен, итке береміз, қазір тамақ піседі, оған дейін ойнай тұр. Сабина қуыршағын тістеліп тастаған итіне өшчесіп, одан кек алып итті өлтірмек болады. Әкесінің бұрынғы құтырған итін қалай өлтіргені есіне түсті. Әкесі құтырған итке нанның арасына шиша бөтелкені майдалап салып берген болатын. Сол бір көрініс есіне түсіп, шиша бөтелкені майдалап, тоңазытқышта тұрған мантыларды арасына салып қойды. Үйдің ішінде дауыстап анасы: "Сабина қызым, бар, ағаң мен әкеңді түскі асқа шақырып кел", деп айқайлады. Сабина жүгіре барып әкесі мен ағасын түскі асқа шақырып келді. Әкесі, шешесі, ағасы үйде тамақтанып отырғанда, ол сыртта анасының әлгі мантыларды итке бергенін күтіп отырды. Анасы шақырса да үйге кірмейді. Анасы ұзақ уақыт шықпаған соң үйге кірген қыз байғұстың үстел үстінде тұрған мантыны көріп, жүрегі тоқтап қала жаздады. Ағасы асыға бұратылып аузына тығып жатыр. Әкесі енді ғана үстелге жайғасқан секілді. Бісміллә сын айтып қолына тамаққа соза бергенде Сабина айқайлап жіберді: "Жоқ, жемеңіз. Анашым, ол мантының ашып кеткені қайда? Неге оны ағам мен әкем жеп отыр? Итке береміз дегеніңіз қайда?" Қызым, соған бола сонша айқайлап не көрінді?
Сен кішкентай қызсың, тамақты аз жесең де болады. Ал әкең мен ағаң таңнан кешке дейін жұмыс істеп жүр, қарындары ашып қалады. Кел, мен саған сүттен сүйікті ботқаны дайындап қойдым. Әке, аға жоқ, жемеңіздер. Сабина жүгіре барып тәрелкедегі мантыларды жерге аударып тастады. Балжан қатты ашуланып қызының құйрығынан шапалақ салып жіберді. Ақымақ қыз, тамақты неге төктің? Үндемеген сайын басына шықтың ғой. Анашым, ағама қараңызшы. Балжан жалт бұрыла қарап еді, аузындағы қан сорғалап жатқан ұлын көріп абдырап қалды. Сабина бұрынғысынан да қатты шошып кетті. Балжан мен Серік не болғанын түсіне алар емес. Балжан қызын жұлқылап қояр емес. Сен қыз не істедің? Ол тамақтардың ішінде не бар? Айт жанының барында. Анашым, мен айт деймін саған. Қызымен дауласып тұрғанда Ерқанат есінен танып қалды. Серік жедел жәрдем шақырып қойған болатын. Көп ұзамай жедел жәрдем бригадасы келіп ауруханаға алып кетті. Балжан ашуға бой алдырып, өз әрекетіне бақылай алмайтындай күйде болды. Ашу үстінде кішкентай қызды есік алдына қоймаға қамап кетті. Шұғыл түрде Ерқанаттың бірнеше ішкі құрылысына ота жасалды. Ұлын уайымдаған ата-ана қыздарын мүлдем ұмытып кетіпті. Түні бойы ауруханада болған, таңға жақын үйге келген соң ғана Сабина есіне түсіп, Балжан жүгіре қоймаға барды. Барса, қызы есінен танып жатыр. Қайтадан жедел жәрдем шақырып, қызын да ауруханаға алып барды. Алла абырой бергенде де еш жеріне зақым келмеген, бірақ та қатты шошынып қалғаны көрініп тұр. Әбден есеңгіреп қалған анасы құшағына қысып жылай берді. Қызым, саған не болды? Неге жылап тұрсың? Кешірші мені. Кешіре аласың ба? Бұл неге бұлай істедің? Ол тамаққа шиша қосып нем бар еді? Олай істеуге не себеп болды? Неге үндемейсің? Қаншама сұрақ қойса да, бірде-бір жауап жоқ. Тек қана үнсіздік. Кіп-кішкентай қыз көздерінен жасы тоқтар емес. Үнсіз ғана ішінен тынып жылап отыр. Денсаулығына ешбір кінәрат болмаған соң үйлеріне оралды. Үйіне жеткен соң есік алдында жартылып жатқан жалғыз қуыршағын қолына алып, жоқлап, одан әрі жыртып, бұзып тастауға тырысты. Шамасы жетпеген соң аяғымен езгілеп, әбден тепкілей берді. Балжан мен Серік қыздарын әрең сабырға шақыртты, тыныштандырды. Қызым, ол қуыршақ саған не істеді? Ол сенің сүйікті қуыршағың емес пе? Оны неге соншама тепкіледің? Оның жазығы неде? Тағы да сол жүрді. Үйдің ішін ауладан бірдеңе іздеп, Сабина ары-бері жүгіріп жүр. Оның ағасын іздеп жүргенін Серік пен Балжан бірден түсіне қоймады. Қызым, не іздеп жүрсің? Неге жүгіре бересің? Бірдеңе десеңші, неге сөйлемейсің? Тағы да сол күйі, ешбір жауап жоқ. Шыдамы таусылған ата-ана қыздарын құшақтап, жүзіне тік қарап еді, оның еріндері қимылдаған мен еш нәрсе бір дыбыс шықпай тұрғанын түсінді. Жоқ, бұлай болуы мүмкін емес. Менің қызыма ештеңе болған жоқ. Сен, қатынға дауа жоқ. Қызды неге қамап кеттің? Ал не болды ал? Қорыққаннан мылқау болды ма? Қалды. Осы ма еді қалағаның? Я, Сабина қатты қорыққаннан тілін жұтып қойды. Мылқау болып қалды. Ал Ерқанат болса мүгедектер арбасына байланып қалды. Отбасының шырқы бұзылды. Серік жалғыз өзі тыным таппай әйтеуір күн көріске жетерлік ақша тауып келеді. Қызының не үшін мұндай әрекетке барғанын түсінген ана жүрегі қорс перзенті қарап тілім болып сыздап ауырады. Өкінелі, күйінеді. Бірақ өткендері қайтара алмайды. Бұл жағдайға кім кінәлі? Қызының көзінше итке шиша сындықтарын нанға қосып беріп, итті азаптап өлтірген әкесі кінәлі ма? Қызына көңіл бөлмеген қуыршағын тігуге жарамай, ол қызын бөліп жарып, бар тәттіні ұлының аузына тыққан анасы кінәлі ма? Қуыршағын тіспен жыртқаны үшін итке кек сақтап, оны өлтірмек болған кішкентай қыз кінәлі ма? Кейде қу тірліктің артынан қуып баланың қалауын орындамай, оларға уақыт таппай жатарымыз рас. Міне, көрдіңіз бе? Кішкентай өтіріктің соны қандай қайғыға душар еді. Егер де сол кезде қуыршағын тігіп, жөндеп берсе, байғұс қыз итке өштесіп қалмас еді. Әкесі қызының психологиясына әсер ететін мұндай көріністі қызының көзінше жасамаса, қыз да бұл әрекетке бармас еді. Сұрақ көп. Бірақ сол сұрақтың жауабын тапқан мен де
Енді ештеңені өзгерту мүмкін емес екенін айдан анық. Балаңызға бір сәт көңіл бөле жүріңіз. Ал сіздің ойыңызша кім кінәлі? Егер де әсерлі әңгіме сізге ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Менің арнама тіркеліп қойыңыз.